менің сауалым премьер министрдің бірінші орынбасарына арналады Құрмет роман васильевич президент тоқаев екі мың жиырма бірінші жылғы он бірінші маусымда үкіметке елде өрт қауіпсіздігін қамтамасыз етудің іс шаралы кешенін қабылдауды тапсырған аманат партиясының халықпен бірге сайлау алды бағдарламасы азаматтардың жеке қауіпсіздігі мен құқықтарына кепілдік беру бағытын қатаң ұстанады аталған кешенді іске асыру екі мың жиырма төртінші жылы аяқталуға тиіс бірақ шешілмеген мәселе шаш ешет, етектен ауылды жердегі халықтың бірінші талабы ауылда өрт бола қалған жағдайда оны сөндіретін ешқандай арнайы техника жоқ ал аудан орталығынан көмек келіп жеткенше өртенген нысанның күлі де қалмайды керісінше бұл мәселе үлкен қалалармен қала типтес орталықтарда жақсы шешімін тапқан бәріміз бір елдің азаматы бір мемлекеттің тұрғындарымыз заң ортақ сөйте тұра ауыл тұрғындарының қауіпсіздік құқығын шектеуге ешқандай негіз жоқ өкінішке орай еліміздің тарихында бұрын соңды болмаған алапат өрт оқиғалар бірнеше траурлардыжариялауымызға әкеп соқтырғанын білесіздер статистикаға жүгінсек өткен жылы республика көлемде 11805 өрт оқиғасы оның ішінде 5991 өрт қалалық елді мекендерде 5814 өрт ауылдық жерлерде орын алған салдарынан 375 адам қайтыс болып материалдық шығын көлемі олар 16 миллиардтан ақын. Өртке орынған адам 5-6 минутта өмірмен қоштасып үлгерсе, нысандар 20-30 минуттың ішінде күлге айналады екен. Қазіргі таңда еліміздің көлемінде 29 шағын қала алты 6293 ауылдар бар ал ауылды елді мекендерді өрттен қорғаудың 231 өрт сөндіру депосы 705 бес өрт сөндіру бекеті және 209 жүз ерікті өртке қарсы құралымдар қамтамасыз етеді жалпы саны бір бір өрт сөндіру депосына және бекетіне бір бірінен алшақ орналасқан бірнеше елді мекендер қарайды өрт сөндірушілер жоспарланған 20 минуттың ішінде бақылаудағы елді мекендерге қалайда жет алмайды мысалы өткен жылы орын алған 719 жағдайда өрт сөндірушілер тиісті нысанға жету үшін кемі бір сағат уақыт жұмсаған нәтижесі қайғылы оқиғалар шет мемлекеттерде дрондарға дейін қолданып жатыр Азаматты қорғау туралы заңның талаптарында жергілікті атқарушы органдар елді мекендерде өрт сөндіру бекеттерін ұйымдастыру құзыреті берілген бұл құзыретті жергілікті атқарушы органдар немқұрайлы қарайды құрметті роман васильевич жоғарыда айталғандарды ескере отырып бірінші кезекте республика шенберінде аяқталмай жатқан өрт сөндіру деполар құрылсын жедел аяқтау екіншіден өрт сөндіру бекеттерін толыққанды зерделеп материалдық техникалық нығайту шеңберінде заманауи техникалық құрылылармен қамтамасыз ету үшіншіден барлық ауылды елді мекендердегі ө өрт сөндіру бекеттерін және ерікті өрт сөндіру құралымдарды пысықтап тексеріп тұрғындар бар бүкіл ауылды жергілікті атқарушы органдар арқылы бір жылы бокспен және көмекші техникамен жабдықтауды міндеттеу аманат партиясы фракциясының депутаттары рахмет